Мені әкем ботам, күнім деп еркелетеді, ал әжем болса тәтті қызым деп еркелетеді. Менің үйімде мені әкем еркелетеді және анам. Менің әкем мені құлыншағым деп еркелетеді, ал анам балапаным деп еркелетеді. Маған еркелеткен өте ұнайды. Мені анам жаным, балапаным деп еркелетеді, ал әкем мені жаным сол деп еркелетеді. Мені үйде мамам еркелетеді. Мамам мені ботам деп солай еркелетеді. Таңғы асты ішпесең, мысалы, қарның ашады дегенде ғой. Таңғы асты ішу керек деп, өйткені